Өңір жаңалықтары. Аймақ башысы Махамбет Досмухамбетов Атырау облысына жұмыс сапармен келген. Ардагерлер ұйымы республикалық қоғамдық бірлестігі, орталық кеңес төрағасының орынбасары, тарих ғылымдарының докторы, академик Өмірзақ Озғанбаевты қабылдады. Кездесу барысында ардагерлердің қоғамдағы орны мен облыстық ардагерлер ұйымының атқарып жатқан жұмыстары талқыланды. Ардагерлердің өңірдің әлеуметтік саяси және әлеуметтік экономикалық дамуына қосып жатқан үлесі зор екендігін айтқан облыс әкімі ұйымның жұмысына табыс тіледі. Өз кезегінде Өмірзақ Озғанбаев облыстық ардагерлер ұйымының жұмысына оң баға беріп, ел ертең үшін тер төккен ардагерлердің еңбегі еш ұмытылмайтынына тоқталып өтті. Кешеден бері осы Атырау облысында сапарда жүрмін. Бұл сапардың мәні мына облыстық ардагерлер ұйымының атқарып жатқан жұмыстарымен танысып келе жатырмын. Облыста ардагерлер арасында көптеген жұмыстар жүргізіліп жатыр екен. Әсіресе пандемияға байланысты жұмыстың жаңа формалары, әсіресе теледидар, радио, баспасөздер кеңінен пайдаланып жатыр екен. Сол шаруалармен таныстым. Мына кеше қарттар күніне байланысты облыс әкімдігінде, аудан қала әкімдіктерінде ардагерлерге деген ерекше ықылас сезіліп тұр. Ол кезде ардагерлерді шақырып кездесіп, үйлеріне барып құттықтап жатқан жағдайларының куәсі болдық. Оның барлығы сол еліміздің кешегі тәуелсіз елдің экономикасының негізін қалаған, осы ел үшін еңбек еткен азаматтардың ұмытылмайтындығын, олардың назардан тыс қалмайтындығын көрсеткіші.